Үй жағдайындағы артикуляциялық гимнастиканың орындалуын ұйымдастыру. Бірінші, артикуляциялық жаттығуды орындауды бастамас бұрын бала кеңістікте бағдарлай алады ма? Сіз соны анықтап алуыңыз қажет. Бала оң жағында, сол жағында, алдында, артында, жоғарыда, төменде не тұрғандығын көрсете алады ма? Оң қолын және сол қолын ажырата алады ма? Мұнсыз артикуляциялық гимнастиканы орындау мүмкін емес, немесе балаға барынша қиындық туғызады. Екінші, ойын тәсілдерін қолданып жасалатын жаттығу туралы айтып беріңіз. Жаттығудың дұрыс орындалуын көрсетіңіз. Келесі жаттығу сағат. Күлеміз, ауызды ашамыз. Тілдің ұшын оң жаққа, сол жаққа тигізу керек. Астыңғы жақ сүйек қимылдамай тұруы қажет. Келесі жаттығу әткеншек жаттығуы. Ауыз ашық. Тілді қатайтып ұстап, үстіңгі, астыңғы тістердің артына кезек-кезек созу. Үшінші жаттығу футбол. Ауызды ашамыз. Тілмен оңға, солға, кезек-кезек тілдің ұшын бір жақтан екінші жаққа тигізу. Топты қақпаға кіргізген сияқты болады. Келесі жаттығу ат шауып келеді. Күлеміз, аузымызды ашамыз. Тілдің ұшын таңдайға апарып, тақылдатамыз. Тәтті тосап жаттығуы. Күлеміз, ауызды ашамыз. Жалпақ тілмен жоғары және астыңғы ерінді жалаймыз.